Армысыздар қазақ елі. Жақында әлеуметтік желіде мен мәжіліс депутаты белгілі ақын Иса Қазыбекұлының мынандай сөздерін естідім. Иса мырза айтады, қазіргі уақытта теріс ағымдар көбейіп кетті. Вахабиттар, салафиттар, тәңіршілдер деген секталар пайда болды деп айтады. Енді депутат мырзаға айтайын дегенім, түрік халықтары, соның ішінде қазақтар ежелден тәңіршіл болған. Депутат мырзаға енді аз да болса қазақтың тарихын білу керек қой, ежелгі тарихты. Ал енді менің айтайын дегенім, мынау өзім тарих факультетін бітірген адам болғаннан кейін бір нәрсе айтсам, дәлелдеп, фактімен айтқанды жөн көремін, текке босымай. Ал енді мынау біздің Астанада ұлттық мұражай бар. Соның ең кіреберісінде ең бірінші Күлтегін, Белгі қаған деген қағандардың көне түрік тілінде жазылған ескерткіштер бар, тасқа қашап жазылған. Сол тасқа қашап жазылған ескерткішті оны 1893 жылы даниялық ғалым Томсон деген кісі соны ең бірінші оқыған сөздері Тәңір деп оқыды, сосын түрік деген сөздер ең бірінші оқылған. Ал енді мынау Күлтегін деген сол мұражайдың ішінде Күлтегін деген қағанның ескерткішінде мынандай сөздер бар. Алдымен көк тәңір жаралғанда, содан кейін төменде қоңыр жер жаралғанда деп жазылған, тасқа қашалып. Ол 6-7 ғасырда. Ол кезде әлі ислам діні болған жоқ. Даже ол кезде Мұхаммед пайғамбар дүниеге келмеген уақытта. Сол кезде солай жазылған. Ал енді мынау қазақта бата бергенде Тәңір жарылқасын, аруақтар қолдасын, көк тәңір жар болсын, Қыдыр ата жолдасыңыз болсын деп бата береді. Сонда Тәңір қазаққа ешкім болмаса, ол қалай жарылқайды? Ал енді мынау қазақта мысалы есімдер бар. Алда берген, Құдай берген деген есімдер бар. Ал енді Тәңір берген деген, Тәңір берді деген есімдер де бар. Оны бәрін білесіңдер. Мынау біздің Наурызым ауданы, Қостанай облысында белгілі ақын, айтыс ақыны Тәңірбергенов Әбілқасым деген ақсақал тұрды. Ал енді соның мысалы аталары Тәңір берді деп баласына ат қойғанда, ол шамамен 200 жыл бұрын өмір сүрген адамдар ғой. Сонда солар 200 жыл бұрын сектада болған адамдар ма? Сосын мынау ұлы Абайдың Тәңір берді деген ағасы болған. Сонда Құнанбай атамыз ол да сектада болған ба? Ол да шамасымен 200 жылдан сыртында өмір сүрген адамдар ғой. Сол кезде Тәңір берді деген аттар болған. Сосын енді бізде мынау қазақта адам қайтқанда үшін береді, жетісін береді, қырқын береді, жылын береді. Ислам дінінде ондай жоқ. Оларда адам қайтқанда
бүгін таңертең қайтты ма, түске дейін құмның арасына көмеді, бір үстіне бір тасты қоя салады да ары қарай жүре береді. Сосын артынан тек қана дұға оқыңдар бітті дейді. Менің бір нағашым араб еліне барып турист болып барғанда сонда айтады, мен олар араб елдерінде бір зиратты көрген жоқпын дейді. Өйткені оларда өлген адамдарды зиратқа көмбейді. Бұрын шөл далада көшіп жүрген арабтар қайтқан адамды сол қай жерде қайтты, сол жерде көме салады құмға. Сосын оның қай жерде қалғанын да білмейді. Тек қана сыртынан дұға оқиды. Ол мынау сол 3-7-сін 40 жылын беру деген ол тек қана Тәңір несінде болған, Тәңір дәуірінен келатқан зат, ол артынан қазақтың дәстүріне айналып кетті. Сосын мынау қазақта майдың иісін шығару дейтін дәстүр бар. Сосын жет шелпек пісіріп, оны көрші көлемге үлестіретін ата бабаларымыз. Мұсылман дінінде жет шелпек деген ондай нәрсе жоқ. Мынау қазір бізде имамдар қазақтардың асында жет шелпекке дұға оқиды. Ол ислам дінінде жет шелпек деген нәрсе жоқ қой. Бар деп айтатын болсаңдар, дәлелдеп комментарийға жазыңдар. Осындай сүреде, осындай аятында Құранның осылай бар деп, осындай жет шелпекке дұға оқитын деп. Енді мысалы имамдар әлгі орыстың пасхасында боялған жұмыртқаға дұға оқымай шығар. Сондықтан ол жет шелпекке бізге қазір біз үйреніп кеткенбіз, жет шелпекке ненің осы исламның дұға оқып жатқанда ол исламның нелері деп шарттары. Ондай жоқ ислам дінінде. Сосын мынау қазақта баланы 40-нан шығару деген бар. Жаңа түскен келіннің бетін ашу деген бар. Тұсау кесу деген бар. Олардың бәрі сол көне түрік заманынан келе жатқан артынан салт дәстүрге айналып кеткен қазақтың сол салт дәстүрі болып кетті. Ал енді менің пікіріммен келіспейтін адамдар болса, комментарийға жазыңдар. Бірақ жазғанда тектен-текке балағаттамай, фактілермен осындай аят, осындай сүре, осындай нәрсе деп дәлелдеп жазыңдар. Тектен-текке лақпай. Рахмет.